Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Аяздың алғашқы күндері Астанада 31 адамды үсік шалды, оның ішінде балалар да бар. Ауа райын болжаушылардың мәліметінше елімізде алдағы 3 күнде аяз күшейіп, орталық, оңтүстік шығыс және оңтүстік өңірлерде қаһарына мінеді. Астанада ауа температурасы 45 градус аязға дейін төмендейді. Үкімет отырысында премьер-министр Бақытжан Сағынтаев қатты аязға байланысты шенеуніктерге жұмысты күшейтуді тапсырды. Тиісті органдарға бақылау, қадағалау жұмысын күшейту керек деді. Ал мемлекеттік органдар мен жекеменшік компанияларға жеке қызметкерлерді үйлеріне ертерек жіберуді ұсынды. Қажет болса жеткізіп тастаңыздар, деді Сағынтаев. Қаһарына мінген үскірік аяздың беті қайтар емес. Қазірдің өзінде еліміздің 6 өңірінде ауа температурасы минус 30 градус пен минус 40 градустың арасында. Осындай үскірік аяз оңтүстіктегі 4 өңірде болады деп болжануда. Ауа райының қолайсыздығына үкімет басшысы да алаңдаулы. Сағынтаев мемлекеттік органдар мен жекеменшік компанияларға жеке қызметкерлерді үйлеріне ертерек жіберуді ұсынды. Қажет болса жеткізіп тастаңыздар, деді. Отдельно обращаюсь к руководителям государственных органов и организаций, частных компаний. Мемлекеттік органдар мен жекеменшік компанияларға жеке өзімнің айтарым. Қызметкерлерді үйге ертерек жіберіңіздер, мүмкіндігінше жеткізіп тастаңыздар. Сондай-ақ аязды күндері өңірлердегі жылу орталықтарының, оның ішінде жылу қазандықтарының жұмысын қатаң бақылауға алу тапсырылды. Әсіресе аурухана, мектеп, балабақша секілді мекемелерге ерекше көңіл бөлуді айтты премьер. Ал білім беру ұйымдарында ауа райына байланысты сабақ болмайтын туралы халықты дер кезінде хабарландыруды тағы да еске салды. Астанада бүгін ауа температурасы минус 40-ты көрсетіп тұр. Елорда әкімдігінің мәліметінше аязды күндері үсік шалған 31 адам дәрігердің көмегіне жүгінген. Оның екеуі ауруханаға түсті. Үсік шалғандардың ішінде балалар да бар. Саусақтары, аяқтары, құлақтарының ұштары, сыртқы құлақтары. Бір-екі әйелдің жағы сандарына дейін үсіп қалған ашық жерлерінің барлығы. Енді жаңағы 31 аурудың сараптап қарайтын болсақ, соның 9-ының қолдары үсіген саусақтары, 5-еуінің құлақтары үсіген, 5-еуінің аяқтары үсіген. Далада жүрген адамдар, көп жүрген адамдар, далада жұмыс істейтін адамдар, сол адамдардың көбіне үсік шалғандар. Астана әкімдігі де қатты аязға байланысты қысқартылған жұмыс күнін жариялап отыр. Осы орайда әкімшілік білім беру мекемелері, базарлар мен сауда орындары құрылыс нысандарының басшыларына қызметкерлерінің үйлеріне ертерек жіберуді ұсынды. Ал қала тіршілігін қамтамасыз ететін өрт сөндіру, жедел медициналық жәрдем, ішкі істер департаменті, төтенше жағдайлар, коммуналдық қызметтер өз жұмысын жалғастыра бермек. Бұған дейін хабарлағандай, аязды күндер апта соңына дейін жалғаспақ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Орал қаласында бойыл 3000 жарым адам тұрғын үй көмегін алады. Оларға көмег ретінде мемлекеттен 100 миллион теңгедей қаражат бөлінген. Бұл ақша мұқта жандардың банк есеп шотына жылына 2 рет түсет. Толғырақ алдағы бене материалда. Тұрғын үй көмегі отбасының шекті жол берілетін шығыстарының үлесі, отбасының жалпы жиынтық кірісінің 10% мөлшерінде белгіленіп, коммуналдық қызметтер мен байланыс қызметтерін тұтынуға нормалар шегінде ақы төлеу сомасы мен отбасының осы мақсаттарға жұмсаған шығыстарының шекті жол берілетін деңгейінің арасындағы айырма ретінде айқындалады. Тұрғын үй көмегі 1997 жылдан бастап беріледі. Былтырғы жылды айтатын болсақ, былтырғы жылы тұрғын үй көмегін 3343 отбасы алды. Былтыр бөлінген қаражат тұрғын үй көмегіне 91,5 миллион теңге болды. Толығымен игерілді. Ал биыл да сол тұрғын үй көмегін алушылар санаты ол аз қамтылған отбасылар және зейнеткерлерге беріледі. Өзге санаттағы азаматтарға да жеңілдіктер қарастырылған. Олар мүгедектер, ерлі зайыпты зейнеткерлер, жетім балалар мен қамқорлыққа алынушылар, 50 жастан асқан балалар мен тұратын азаматшалар. Олар егер табысынан коммуналдық ақы 7%-ға көп болса, әлеуметтік көмекке арқа сүйей алады. Осы жылға 100 миллион теңгеден астам тұрғын үй көмегіне қаражат бөлініп отыр. Кез келген адам тұрғын үй көмегін алу үшін алдымен арыз беруі тиіс, одан кейін өзінің жеке куәлігін алып келеді және анықтама береді. Бұнымен қатар коммуналдық төлемдер мен өзге де шығындардың түбірдіктерін көрсетуге міндеттеледі. Тұрғын үй көмегі жылына 2 рет қызмет алушының есепшотына жылдың 2.90-ында аударылады. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы.
Батыс Қазақстан облысы меценаттар қаражатына ауқымды жобалар жүзеге асуда. Бұл жөнінде өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз брифингінде мәлімдеді. Рухани жаңғыру кеңсесінің басшысы Салтанат Туманбаеваның айтуынша, қайырымдылыққа 2 миллиард теңгеден аса қаражатты демеушілер өз қалталарынан жұмсапты. Бүгінде аймақ бойынша 250-ден аса жаңа жобаны іске қосу күтіліп отыр. Рухани жаңғыру кеңсесінде 6 қызметкер жұмыс жасайды. Былтырғы жылдың күзінен қызметін бастаған кеңсенің алдағы уақытта штатын кеңейту туралы ойларда жоқ емес. Жақында өңірде туристік марафонын өткізу жоспары бар. Оған 87 мың мектеп оқушысы қатысады деп күтілуде. Олар облыс аудандарындағы киелі орындарға саяхаттап, кейін ел бойынша тарихи, табиғаты бай орындарды араламақ. Барлық жобалар сарапшылардың мақұлдауынан соң өткізіледі. Қазіргі таңда 174 шара жоспарланып отыр. Әрине, бұл қазіргі таңда тек жасақталған нәрсе. Бұдан өзге бізге күнделікті қоғам өкілдері, ақсақалдар кеңесі, әртүрлі партиялардан, үкіметтік емес ұйымдардан ұсыныстар келіп түсіп жатыр. Соларды сарапшылармен ақылдаса тұрып, сарапшылар кеңесіне ұсына отырып, солардың келісінен кейін осы жобаларды рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асыруды жөн санап отыр. Ерекше жаңа идеяны ту еткен жобаларға рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жол ашық. Соның бірі күй атасы Құрманғазы бабаның мерейтойына орай өткізілгелі отырған шара. Оған 7 мыңдай адам қатысып, бір мезетте ұлы кешінің туындыларын орындамақ. Облысымыздың әр ауданында демеушілер бар. Осындай меценаттардың көмегімен аудандарда фельдшерлік акушерлік пункттер, балалар алаңдары, мәдениет үйлері салынуы қолға алынды. Биылғы жылы да бұл бағыттағы жұмыстар жалғасын табады. Аймақта меценаттар 2 миллиард теңгеден астам қаражатты қайырымдылыққа жұмсап отыр. Солардың көмегімен біраз әлеуметтік жобалар қолға алынған. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК ХРГ, телеарнасы. Урал қаласында балаларға тегін берілетін сүт тапшы. Бұл жөнде арнамызға шағымданған жас аналар мәлімдеп отыр. Олардың айтуынша құрғақ сүт бұрынғынша еркін берілмей жатырған көрінеді. Ал денсаулық сақтау басқармасы болса, тегін сүт алушылардың бекітілген тізімі енгізілгенін айтады. Бірақ әзірге осы санаттағылардың өздеріне берілуі тиіс сүт аймаққа толық жеткізілмеген. Көп балалы ана Асия Сағиева кішкентай інжуді дүниеге әкелген соң омырау сүті тартылып қалғанын байқайды. Бұл оның 5-ші перзенті. 38 жастағы әйел дәрігерлерге өз мәселесін айтып, нәрестеге арнайы құрғақ сүт қоспасын алып қоректендіріп жүрген. Ал соңғы 2 айда балаға берілетін сүтті ала алмай қиналып қалғанын айтып шағымдануда. Смесь бізге бермейатыр поликлиника. Уже 2-ші ай, декабрь, январь, кетті, сол жоқ. Сол смесьті мен өзім ақшаға алам. Декабрьде маған волонтерлар көмектесті. Маған смесь алып келді 10 пачка. Енді январь уже бітіп жатыр қазір. Ақша да жоқ смесь алуға. Сол сүтті беріп жатырмыз. Кәдімгідей сүт. Денсаулық сақтау басқармасы құрғақ қоспалы балалар сүті тек ауыр дертке шалдыққан, қан ауруы, қатерлі ісік, жүйке және жүрек талмасы, бүйрек пен туберкулез ауруларына шалдыққан бірқатар санаттағы аналардың сәбилеріне берілетінін мәлімдеді. Балдарға арналған тағамдар бірыңғай дистрибьютордың тізіміне кірмеген себептен денсаулық сақтау министрлігінен хат алынды. Биылдан бастап балдарға арналған тағамдар қалалық және аудандық поликлиникалар арқылы сатып алынады. Бүгінгі күні сатып алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қамтамасыз етіледі. Сатып алу жүйесіне биылдан бастап өзгеріс енгізілген. Министрліктің бұйрығына сай енді аталмыш мәселемен СК фармация мекемесі айналысатын болыпты. Ал қазір туындаған тапшылық мәселесі уақытша қиындық деген мамандар оны шешуге уәде етті. Эльмира Рахмешова, Мирболат Жагиппаров, Александр Грабрев, ТДК ХРГ, телеарнасы. 2017-2018 оқу жылында облыс көлемінде 38 педагог тапшы. Оқу орнынан бітірген 600-ге жуық жас маман ұстаздық қызметіне кіріскен. Сонымен қатар биылғы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап білім беру саласының қызметкерлері жалақысы 30%-ға өсетін болды. Жаңартылған білім беру мазмұны бойынша оқу процесі қалай жүзеге асып жатыр? Ұстаздардың жалақысы туралы толығырақ келесі бейнематериалда. Қазақстанның келешегі мен дархан болашағының жарқын болуы ол бүгінгі ұрпаққа тікелей байланысты. Осы орайда ұлтты тәрбиелеп отырған педагогтардың мойнында асқан жауапкершілік болатындығы сөзсіз. Заман көшінен қалмай өскелең ұрпақты тәрбиелеу бүгінгі ұстаздардың басты міндеті. Еліміздің аумағында жаңартылған білім беру мазмұнына көшу процесі 2015-2016 оқу жылынан басталған еді. Бүгінгі таңда өңіріміздің 40800-ден астам оқушысы осы жаңа форматта білім алып жатыр. Елбасының 4-ші өнеркәсіп революциясы жағдайында даму
дамудың жана мүмкіндігі атты бұйылғы жолдауында білім берудің жана сапасы ол орта білім беру саласында жаңартылған мазмұнға көшу басталды. Ол 2021 жылы аяқталатын деген болатын. Сіздер білесіндер, жаңартылған білім беру оқыту моделіне көшу 2015-2016 оқу жылында басталды. Ол бастауыш білімнің мемлекетті жалпы міндетті білім беру стандарты мен оқу бағдарламалар апробациядан 30 пилоттық мектепте өткізілді. Ол біздің облысымыз бойынша 2 мектеп. Жас ұрпақты бәсекеге қабілетті қылып тәрбиелейтін білім мен қаруландыратын педагогтар қауымының өзі үнемі білімдерін жетілдіріп отыратыны баршаға аян. Бүгінгі таңда 4984 педагог жаңартылған білім беру мазмұны бойынша біліктіліктерін арттырыпты. Оқушыға жаңартылған білім мазмұнында дәріс беріп жүрген ұстаздар балалардың сабаққа деген ынта ықыласының артқандығын анық байқауға болады дейді. Бүгінгі таңдағы мектеп өміріндегі беріліп жатқан білім сапасы және оған білім сапасы және сонымен қатар ұстаздардың осы бағытта жұмыстануы туралы ең бірінші басым екенін көрініп тұрады. Енді осыған байланысты жаңартылған білім бағдарламасы осы адами капиталдың аясында қаншалықты білім беріп жатыр, қаншалықты жұмыс жасап жатыр, қаншалықты осы бағытта атқарылып жатқан жұмыстарымыз бар дейтін болсақ, осы жаңартылған білім бағдарламасы бойынша 1-ші, 2-ші және 5-ші, 7-ші сыныптар мектепте осы 2017 жылдан бастап жұмыс жасап жатыр. Елбасының тапсырмасына сәйкес 1-ші қаңтардан бастап жаңартылған білім беру мазмұнында білім беретін ұстаздардың жалақысы 30%-ға өседі бекітілген еді. Биылғы оқу жылында 600-ге жуық жас маман ұстаздық қызметін бастапты. Ал облыс көлемінде 38 мұғалімнің жетіспеушілігі анық байқалған. Алайда олардың барлығы да зейнет жасына жеткен педагогтар мен сағат жүктемесінің арттыруымен мәселе өз шешімін тауыпты. Ажар Хаймитова, Мирболат Шагипаров, Александр Грабарев, ТДК Река телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы студияда Сергей Уланов. Спасибо, Жадыра. Уважаемые телезрители, в прямом эфире телеканала ТДК 42 дневной выпуск новостей в студии Сергей Уланов. Здравствуйте. В Уральске в 2018 году жилищную помощь получит порядка 3500 человек. Об этом сообщили в городском отделе занятости и социальных программ. Выплаты денежных средств производятся 2 раза в год на банковские счета получателей. Жилищная помощь в Уральске выплачивается с 1996 года. Доля допустимых расходов на оплату содержания жилья, коммунальных услуг и выплат по программе модернизации ЖКХ устанавливается в размере 10% от совокупного дохода семьи. В 2018 году планируется выделение порядка 100 миллионов тенге на жилищную помощь. Претендентам нужно обращаться в Центр обслуживания населения. При себе иметь удостоверение личности, справку о совокупном доходе семьи и квитанции за коммунальные услуги. Это счета за воду, канализацию, отопление, свет, телефон и вывоз мусора. Имеются льготы для отдельных категорий граждан. Это инвалиды, супружеские пары, пенсионеры, дети-сироты, опекуны, проживающие с детьми, неработающие женщины старше 50 лет. Они могут рассчитывать на социальную помощь, если оплата за коммунальные услуги составляет выше 7% от совокупного семейного дохода. За 2017 год за жилищной помощью обратилось 3343 семей, и, значит, оформлено на сумму 91,5 миллиона тенге. Жилищное пособие у нас оформляется через ЦОН или через портал электронного правительства при наличии электронно-цифровой подписи. Выплаты производятся 2 раза в год – в первом и втором полугодиях. Роман Копнеев, Нурлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК 42. В западном регионе неактивно пользуются программой ГЧП. Такое заключение сделали специалисты Казахстанского центра государственно-частного партнерства. Если за 2017 год по всей республике было реализовано 253 проекта, то из них в Западно-Казахстанской области всего 14. Для того, чтобы повысить заинтересованность населения области, специалисты провели для госслужащих семинар, где рассказали обо всех новых продуктах, которые имеются в программе. Если сравнивать с другими областями, на сегодняшний день в западном регионе пока ни одного договора не заключено, однако на стадии подписания 7 проектов. Самая активная область, как выяснилось, является Актюбинская. Представители Казахстанского центра ГЧП говорят, было бы замечательно, если и Западно-Казахстанская область активизируется и начнет вовлекать бизнесменов и население к участию в проектах ГЧП, поскольку это выгодно не только государству, но и бизнесу. Новым продуктом у нас является зонтичный проект «Архимедов рычаг». Он включает в себя создание социально-культурного хаба, проект «Умный город для умной нации»,
кластеризацию и финансовые инструменты, такие как трейд-ин, апгрейд, которые могут оказаться полезными для бизнесменов. Стоит напомнить, что детские сады за счет средств государства уже перестали строить, тем самым предоставив возможность предпринимателям воспользоваться программой ГЧП. Помимо этого, бизнесмены могут реализовать проекты в сфере образования, медицины, туризма и так далее. Государственно-частное партнерство представляет собой взаимоотношения, взаимовыгодные взаимоотношения между частным партнером и государственным партнером. То есть развивает несколько стадий, предполагает, то есть вначале подготовка проекта, согласование его с государственными органами. То есть на этом этапе там смотрится целесообразность для частного партнера, целесообразность для государственного партнера, разрабатывается структура, то есть проект должен быть таким, чтобы он был выгоден и частнику, и государственному партнеру, и так, чтобы население от него тоже выигрывало, потому что частное партнерство все-таки нацелено на развитие страны и на развитие социальной сферы, вот, но не ограничивается только развитием социальной сферы, то есть это в широком понимании, это вообще развитие экономики региона, экономики страны. Договор ГЧП, в отличие от государственных закупок, которые нужно проводить каждый год, позволяет заключить и определить условия работы от 3 до 30 лет. В этом и есть преимущество. Получается, что не нужно каждый год готовить документы и проходить конкурс с неизвестным результатом для бизнеса. Олег Великий, Ербол Аманшин, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. В закон об обязательном медицинском страховании внесены изменения. Так, с января текущего года работодатели начали отчислять за своих сотрудников уже не 1, а 1,5%. А вот с индивидуальных предпринимателей, наоборот, эту обязанность сняли, так же, как и с частных нотариусов, адвокатов и профессиональных медиаторов. Таким образом, взносы в фонд медицинского страхования они начнут делать с января 2020 года, как и все остальное население страны. Однако, если у индивидуального предпринимателя есть наемные работники, то они обязаны ежемесячно делать взносы в размере 1,5%. Добавлю, что общая сумма взносов по всей республике составляет около 32 миллиардов тенге. В Западно-Казахстанской области работодатели перечислили уже больше 1 миллиарда тенге. Глава государства также отметил, что надо повысить доступность и эффективность медицинской помощи через информационных систем, использование мобильных цифровых приложений. На сегодняшний день фонд социального медицинского страхования запустил мобильные приложения ФМС «Народный контроль». Это мобильное приложение само по себе работает на оценку работы больниц и поликлиник Казахстана. Приложение можно оценить работу поликлиник и стационаров, оказывающих услуги в рамках гарантированного объема бесплатной медицинской помощи. Уральским педагогам поднимут заработную плату. Об этом сообщают в областном управлении образования. Труд учителей будет оцениваться выше в связи с переходом на обновленную систему образования. Наши корреспонденты продолжат тему. Как рассказывают специалисты, на обновленную систему образования в 2016-17 учебном году уже перешли первые классы, а с 1 сентября 2017 года – вторые, пятые и седьмые классы. В связи с этим пришлось приучиваться и педагогам. Тех, кто прошел курсы повышения квалификации, вознаградят надбавкой к основному окладу. 30% – это с 1 января 2018 года педагоги, которые работают по обновленной программе содержания, то есть педагоги, которые работают в первых, вторых, пятых, седьмых классах. С 1 сентября еще к этим педагогам добавятся те педагоги, которые перейдут на обновленное содержание. Это педагоги, которые будут преподавать, кроме этих, третьих, шестых, восьмых классов. Помимо основной надбавки, заработная плата будет увеличиваться в зависимости от дополнительных работ педагогов. Засчитываться будут участие и победы на республиканских конкурсах. В 42-й школе-гимназии Акниет, где обучается порядка 1800 учеников, работают около 200 педагогов. Часть из них полностью прошли подготовку в рамках обновленной системы образования. Около 50 учителей из 200 полностью прошли подготовку, и дополнительная работа ведется. Учителя продолжают обучение. Средняя заработная плата около 60-70 тысяч. Я думаю, будет около 90 тысяч, я думаю, у каждого учителя. Обновленная программа образования в первую очередь проявляется в системе оценки знаний учащихся. Ученики не получают троек, четверок и пятерок за урок, как раньше. Их знания оцениваются по бальной системе и при определенных критериях. Кроме того, действует пятидневка. Школьники работают в группах. Благодаря этой программе, я думаю, ученики более заинтересованы стали в занятиях. Я как языковед могу сказать, что дети, которые не говорили, начинают говорить. То есть работая в группах, в парах, они заинтересованы
они работают сплоченнее. Поэтапное обновление образования займет 4 года. Переход на новую систему завершится в 2021 году. Марина Горбук, Мирбуладжи Гепаров, Александр Грабарев, ТДК-42. Уважаемые телезрители, на этом у нас все. Спасибо за внимание. До встречи.